Ах, о, ұйықтай тұрайын. Айбай, көзім, мә, неше сағат өтті. Айбай, мә, таң атып кетіпті ғой, ё-моё. Ашара жеп алайыншы. Енді бомж болып жүре бермей, мына бутылкаларды жинап алайықшы. Бомж болып жүре бермей, кішкене ақша тауып жұмысқа тұру керек еді. Так, мен пока ана бутылкаларды жинап алайын. Барлықтарыңызға сәлем, сәлем достар. Сіздермен бірге мен Ерсу. Енді бұл выживание, ой, выживание деппін ғой. Бомждың бірінші бөлімі. И мен осылай енді күнде өзім ақшам тауып, жейтін тамағым тауып тұрамын осылай. И жаңа көргендеріңіздей менің жататын орным. Қыста салқындау болады енді. Ну, пойдет, пойдет маған. Енді мен пока бутылка жинап, енді мен бутылка жинап жүрмін. Так, осыны, и мынау ең соңғы. Так, жинап алайын, ой, өткізіп алайын мен, мына жақта өткіземін. Осылайына, одан кейін осылайына, осылайына. И так, осылайына өткізіп алайық енді. Не істейміз басқа? Менде не жоқ. Өткізіп алайық барлығын. Так. Негізі бір жұмысқа орналасам ба деген ой бар қазір. Неше теңге болып кетті? Мына 50 теңгеден, санау да білмеймін бұл нормально. Мына жақта киімдер, мә, куртка Гуччи дейді. Әй, пыс пыс. Әй, пыс пыс. А? Сіз ба? Иә, иә, мен. Не болды? Жоқ, айқайлама. Неге, неге? Сен жұмысқа ақша тапқың келе ма? Иә, иә, ақша тапқым келеді. Онда мынандай коробкалардан маған жинап әкелсең, бірінші, екінші қалада жинап әкелсең, мен саған мына сундуктағы ақшаның бәрін беремін. Қой, шын ба? Иә, иә, шын айтамын. А, онда мен ол коробканы киркамен жинауым керек қой. Кирканы қайдан аламын? Міне, мына ең соңғы тұрған сундукта бар. Так, достар, рахмет сізге. Так, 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 алып алайын. Жарайды, аға, мен не істеймін? Бірінші мен екінші қаладағы коробкаларды жинап қайтайын. Иә, иә, бірақ ешкім көрмес. Жарайды, жарайды. Так, аға, мен ол қалаға қалай барам? Ана жақта ақ машина бар, соған отырып менің машинама бара бер. Жарайды, жарайды, ағам. Сау болыңыз, рахмет. Так, достар, мен жұмысқа тұрып алдым. Мен мусорканы тексеріп кету керек. Может, ақша да болып қалатын шығар, қайдан білейін. Вот, достар. Достар, міне айттым ғой. Ну, как всегда, біреу ақша тастап кетеді. Вот, достар, міне бірінші коробка бізде. Алып алайық, алып алайық. Так, не болып кетті мынау? Алып аламыз барлығын. Так, вот. Мына коробкалар біртүрлі екен. Ну, ішінде заттар шығады деп ойлаймын. Мыналардың барлығын алып алу, ебой. Мына сыртындағы коробкасы сынып қалып жатқан несі? Ішінде заттың бәрі шашылып кетіп жатыр. Ладно. Мынаның бәрін жинап алайық. Мә, достар. Ой, ана жақта жаңа ақшаны көрсетті маған. Өте, өте көп ана жақта ақша. Ана жақта ешкім көрмеді ме? Жоқ, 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 ешкім көрмепті. Тәні мусорканы тексеріп кетейік. Так, мынау, ой. Так, міне мыналарды да алып алайын. Вот, мыналар енді мықты екен коробкасы. Міне, мынаны да алып алайын. Ё-моё. Мына жақта жоқ па, жоқ па? Так, міне екінші қаладан бастайын. Ол жаққа мен вообще барып көрмеппін. Так, давай айдаймыз. Йо, машина айдап білмеймін мен енді. Айдап көремін. Давайте. Мен, в общем, жеткен соң түсіремін, достар. Йо, достар, мен жеттім, мен қарным ашып кетті. Түсіп алайық. Мыналарды тастай салайықшы бір. Енді мен түріме қараса бомжға ұқсамаймын. Бомжға ұқсамаймын, ё-моё. Бомжға ұқсамаймын. Ай. Мә, не болып кетті менде өзі? Қуып жатырмын кішкене. Так, бомжға ұқсамаймын. Аға, аға. Иә, анау. Ақша берем, маған тамақ беріңізші. О, сен кімсің? Мен бомжбын. Иә, мен де бомжбын ғой. Тамақ беріңізші, кішкене тамақ бар шығар. Иә, бар, қазір берейін. Міне. Сен не, тамақ жоқ па? Тамақ кішкене бар. Давай. Үйіме кеттім. Сен уланып қалдың ғой. Мен үйім. Не ғой? Давай достасамыз, сенің жасың қаншада? Сізден бірінші сіз айтыңыз. Менің жасым бір ұмытып қалдым мен. Мен білмеймін деді ғой жасым. Менің жасым 7-де. 7-де? Йо, менің жасым қазір есіме түсіріп қояйын. Йо, Аға, жаурақ қалыңыз ба? Менің жасым 10-да. Аға, жаурақ қалыңыз ғой. 11-де менің жасым. Жаурақ қалдым мен. Жүріңіз. Қаққа? Мына жаққа. Қаққа. Бұл не жақ сонда? Шықсаңызшы. Ух. Йоқ, түн батып бара жатыр, мә. Түн жоқ. Ұйықтаңыз. Мә. Күшті ғой? Осының ішінде менің үйім бар. Мә, анау коробка, мә, күшті ғой, мен жерде жататын едім әдетте. Сіз не жұмыс істейсіз? Мен негізі вроде жұмыс істемеймін, мен бутылка жинап, сөйтіп не істеп жүремін ғой. Онда мәнс. А? Менде негізі бар еді ғой, жарайды, оны мынаны қайтарып беру керек, ол біреудікі. Мен бір жұмыс істеп жүрмін, андай білесіз ғой, білесің ғой, бар ғой андай, бір мынандай коробкалар. Не екенін білмеймін, бірақ осындай жинап алып кел деді, және ешкімге көрсетпе деді. Оны сен білмейсің ба, не мынау? Білемін. Не ол? Көмір ғой. Қайдағы көмір? Көмір? А? Қазір есікті кілттеп Ой, жіберейін. Давай кілтте. Қайырлы түн, рахмет саған енді. Нақ жылы екен, иә? Иә. Енді мен ұйықтап алайыншы, басым ауырып кетті. Ах, достар, ұйықтап алайын. Мә. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Мәніз, роллтон ішіп алыңыз. Мен өзімде бар. Міне, роллтон дайындап қойдым. Рахмет, рахмет. Сен өзің жеп алдың ба? Иә, тойдым. Енді сен осы қандай жұмыс істейсің? Жұмыс істейсің бе сен өзі? Иә. Қандай? Шахташы. Шахтер ма? Мә, қақты, мен де жұмысқа алшы. Жарайды. Мен де жұмысқа тұрайын. Мына. Опа, қақты қайсысы? Мына. Қане? Мә. Мә, күшті, күшті. Мына жақтарда көмір бар. Алып алу керек. Ана жақта жаңа сол көмірді көрдім мен. Алып алайын мен онда соны. Неге ешкімге көрсетпе деді онда, ол просто көмір болса? Білмеймін. Мүмкін көмір болмауы мүмкін. Алып алайын мен. Мен беті қолымды жуып қайтайын. Иә, иә, жуып қайт. Так, достар, неге мынау көмір болса, маған ешкімге көрсетпе деп айтты. Түсініксіз, чё-то, чё-то. Анау қылмыскер ме, біреу ма, или? Ай, ну ладно, менің шаруам емес. Мен де суға түсе алмасам, ё-моё. Аға! Ау. Мына жақта бір мына жақта бір оқ тауып алдым. Оқ? Иә. Ненің? Әйтеуір пистолеттің оғы. Күте тұр, қазір барам. Мына жақта бір сурет тұр. Бірінші қаладағы анау сатушы бар емес па? Соның суретіге ұқсайтын біреу тұр. Мәңіз, қараңыз. Қайсысы? Мәңіз, тауып алдым. Ё-моё. Көмір сатушы, көмір андай алып болып бір нәрсе істей ма? Ё-моё. Да, мынау оқ. Күте тұр, мынау. Оқ, ё-моё. Қолбақ киіп алайыншы. Мынау ішінде жоқ да. Жоқ болған жақсы болды. Ё-моё. Мынау оқ. Оу, Ана. аға. Е, ана сатушының суреті ғой мынау. Мынандай бір көмір тауып алдым. Е, алып кел маған, е. Рахмет. Е, мынаны жоқ қылып жібер мынаны. Че-то ана адам жайлы анау. Көмір, Бір құмнан тауып алдым. Көмір не істеп сөйтем ма? Тығып кеткен, біз тауып алдық. Білмеймін, давай лақтыра сал. Лақтырдым. Ой, ё, жаңбыр жауып кетті. Осы жақта күте тұрайық мынау. Кішкентай үй ма бірдеңе тауып алдым мен. Енді мен ұйықтай тұрамын. Ох, жаңбыр қойды енді. Мына жұмыстан бітіріп тастайын, мынаны алып алу керек. Мынаны да алып алайын. Мынаны да алып алайын, қарны ашып кетті, ё. Ох, болды, қойдым. Да, бірақ осы роллтонды доширактан анау жібермеу керек, негізі зиян деп айтады. Бірақ енді білмеймін. Күте тұршы. Мынау бар ма, не? Кім жүр ана жақта? Е, сен не істеп жүрсің? Мына жақта бутылка қойып қойдым. Қайсысы? Е, анау бутылка емес, ол не ғой? Енді ішінде бар ғой. Ішінде бар артында не ма? бар екен? Е, мыналарды тауып алғансың ғой. Алып алу керек барлығын, так. Мен негізі жақсы болды мынаумен кездескенім. Иә, негізі жақсы болды. Күте тұршы. Мына ішінде бар ма? Так, адам бар ма? Адам. Аға, не істеп жүрсіз ананың ішінде? Күте тұр, күте тұр. Мынаны алып аламыз. Мынаны. Е, мыналардың ішінде жоқ қой. Е, қайдан көріп алғансыз? Ішінде жоқ қой мыналардың. Е, Қайдан көріп алдың? е, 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 күте тұр. Мыналарды алып алайын мен. Сен қарап тұр, адам келіп қалмасын. Так, алып алайық, достар. Өткізіп жібереміз ғой. Мынаны, Маған да ақша беріңіз. мынаны, иә, иә, беремін. Мынаны аламыз. Ё-моё. Так, адам келе жатқан жоқ па? Қазір қарайын. Адам келе жатыр. Қаз, қаз, тез алып ал. Әне, әне тұр. Бол, алып ал тез. Аға, алып алыңыз. Мен қолым әрең дегенде жетіп тұр. Так, иә, иә. Алып аламыз барлығын. Так. Тез. Адам келе жатыр ма? Қаз. А, енді келе. Ей, не істеп жатсың да? А, қаш, қаш, қаш. Қаш, қаш. Басыңа оған жаққа қаш. Давай. Алып кеттік, давай, болды. Хоп. Давай, давай. Қаш, қаш, қаштық, қаштық. Хоп. М, Оп. Мен жүзе алмаймын ба? Оп. Э, Ах, опа. Аға. Е, сен жүзе алмайсың ба, не? Иә, Неге суға секірдің онда? Амал жоқпын. Йо, анау кетті ғой деймін. Ке, ақшаны айырбастап алайық. Сізге 10 теңгемді бергенмін тамақ үшін. Күте тұр. Барлығын айырбастап алайын мен. Аха. Аға, беремін саған ақша кішкенесін. Мыналарды да алып алайық. Менде кішкене ақша бар. Так, алып аламын мен барлығын. Мә, 32 талынан. 50 теңгені бөліп берейін. Мә. Рахмет. Мә. Енді так, енді не ғой, мына жақтарда не бар деймін да. А, айтпақшы, ей, сен жүрші менімен бірінші қалаға. Бірінші қалада мен Бірінші қала не? А? Бірінші қалаға бар көрмеген мен, тек Шатушты ғана білем. Жоқ. Маған Жүр. Көп айтатын әкем. Жоқ, жүр, бірінші қалаға барамыз и сол жақта мен бір тоннель білем, үшінші қалаға апарады. Үшінші қала енді салынып жатыр и сол жақты қарап көреміз, иә ма? Иә. Жүр енді, достар, мен сол жаққа барған соң түсіремін. Ах, да. Так, достар, біз, в общем, міне, машинадамыз. Кім артта отыр, мен енді машинаны айдаймын, үйреніп алдым, кішкене оңайырақ екен. Сен енді артта отыра бер, ал біз қалаға кеттік. Давайте.